Қазақстан биылы сыртқы саясатта үлкен жетістікке жетті. Жыл басталғалы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 18 мемлекетке жұмыс сапарымен барған. Президент ел экономикасын арттыру, инвестиция тарту, ақпараттық қауіпсіздікті сақтау, ұлттық қауіпсіздік мәселесіне баса назар аударды. Сенат депутаты Ғалиасқар Сарыбаевтың айтуынша, қазіргі геосаяси жағдайда көрші елдермен ғана емес, өзге де мемлекеттермен қарым-қатынасты нығайтып, сыртқы саясатқа байыппен қарауымыз керек. Сенатор әлемнің 17 елінде қарулы қақтығыс болып жатқанда бір мемлекет тек өзін қорғай алмайды. Оларға ықпалды экономикалық одақтас керек екен жеткізді. Ол Орталық Азия елдері деді. Мемлекет басшысының ақштағы C5+1 саммитіне қатысуы, Германияға сапары, Қытаймен 30 күн визасыз режимге көшуіміз, бір жол, бір белдеу жобасының қабылдануы, сондай-ақ порттардың ашылуы сыртқы саясаттағы атқарып жатқан жұмыстың жемісі дейді. Жалпы Сенат биыл 42 заңды шет елдермен бірлесе ратификация жасаған. Бұның бәрі бізге не береді? Бізге екі ел арасындағы қарым-қатынасты реттеу үшін, яғни экономикамызды дамыту үшін, бүгінгіні бүкіл әлем Орта Азияға, яғни Орта Азияның ішінде Қазақстанға қарап отыр. Қазақстанның атқаратын жұмысы өте көп. Бұл жерде логистика мәселесі бар. Осының бәрі болашақта біздің сыртқы саясатымызды ретке келтірсек, яғни екі мемлекет арасындағы азаматтардың бір-біріне қарым-қатынасы, кәсіпкерлікті дамыту экономикамызға алдыға жылжытатын бір фактор болып табылады.